Әлемнің орталық банктері биыл жарты жылда 387 тонна алтын сатып алған. Бұл кейінгі 20 жылда болмаған рекордтық көрсеткіш. Сұраныстың артуына байланысты тесінше бұл бағалы металды өндіру көлемі де ұлғайған. Сөйтіп алтай ішінде оның 1781 тоннасы өндірілген. Бұл бұрын соңды болмаған көрсеткіш. Қытай тарапынан қызығушылық жоғары. Әлемдік сұраныстың 20% осы мемлекеттің үлесіне тиесілі. Бұдан бөлек ірі сатып алушылар қатарында Сингапур мен Еуропалық одақ елдері де бар. Алтынға сұраныстың артуына әлемдегі геосаяси және экономикалық ахуалдың өзгеруі әсер етті. Бұл валюта қорын әртараптандыру мақсатында жасалып отыр.